Сәлеметсіздер ме? Сіздермен дәрігер Гүлнұр. Сізді өз арнамда көргеніме қуаныштымын. Жыл сайын 600 мыңнан астам адамға тоқ ішектің қатерлі ісігі диагнозы қойылады. Сонымен қатар науқастардың 60-70%-ында аурудың кеш кезеңдері анықталады. Тоқ ішектің қатерлі ісігі 50 жастан асқан науқастарда жиі кездеседі. Көбінесе ер адамдарда кездеседі. Колоректальды қатерлі ісік – бұл тоқ ішек пен тік ішектің қатерлі ісіктерін біріктіретін ұжымдық түсінік. Колоректальды қатерлі ісік – бұл жиі кездесетін қатерлі ісік түрлерінің бірі. Әлемде 25 миллионға жуық адам осы аурумен ауырады және тоқ ішек қатерлі ісігі барлық онкологиялық аурулардың 10%-ын құрайды. Видеоны бастамас бұрын қазақ тілді каналға қолдау білдіріп, лайк басып, комментарий жазып, маған подписка жасауларыңызды сұраймын. Қаңтар айының аяғына дейін 1000 подписчик жинауға мақсат еттім. Сіздерден қолдау күтемін. Қауіп факторлары. Ең бірінші, колоректальды қатерлі ісіктің негізгі себептеріне тоқталып өтейік. Отбасылық анамнез және тұқым қуалаушылық, ойық жаралы колит немесе крон ауруы, дұрыс тамақтанбау, темекі шегу, алкогольді ішімдіктерді тұтыну, дәрумендер мен минералдардың тапшылығы, 50 жастан жоғары жастағы ер адамдар, физикалық белсенділіктің болмауы және семіздік. Осы факторлардың кез келгені полиптердің пайда болуына және нәтижесінде колоректальды қатерлі ісіктің дамуына әкелуі мүмкін. Тоқ ішек қатерлі ісігінің көпшілігі аденоматозды полиптер және аденомалар деп аталатын ұсақ қатерсіз ісіктерден басталады. Уақыт өте келе бұл полиптердің кейбіреулері қатерлі ісікке айналуы мүмкін. Полиптер симптомдар тудырмауы мүмкін. Сол себепті дәрігерлер полиптерді қатерлі ісікке айналмас бұрын анықтау және жою арқылы тоқ ішек қатерлі ісігінің алдын алу үшін тұрақты скринингтен өтуді ұсынады. Тоқ ішек қатерлі ісігінің алғашқы кезеңінде көптеген адамдар симптомдарды сезбейді. Симптомдар пайда болған кезде олар әдетте ісіктің мөлшеріне және оның тоқ ішекте орналасуына байланысты өзгереді. Қатерлі ісік өскен сайын ісіктің белгілері бастапқы кезеңге қарағанда айқын біліне бастайды. Ішектің қатерлі ісігіне күдіктенетін белгілер бас айналу, тахикардия, жалпы әлсіздік, нәжіс түсінің өзгеруі және анустан қан кету. Тік ішектің қатерлі ісігінің белгілері аурудың сатысына, ісіктің өсу жылдамдығына және оның орналасу деңгейіне байланысты. Ең жиі кездесетін және тұрақты белгілер қан кету, ішек функциясының бұзылуының әртүрлі түрлері. Ішек қозғалысының өзгеруі, нәжістің сипаты, диарея, іш қату және нәжіс пен газды ұстамау. Асқынған кезеңдердегі белгілер қанмен бірге ірің немесе шырыштың бөлінуімен көрінеді. Тоқ ішек рагының клиникалық белгілері. Бірінші іштің ауруы өте жиі кездесетін белгі, аурулардың 80%-ында болады. Бұл белгі тоқ ішектің оң жақ бөлшегінде 2-3 есе жиі кездеседі. Ауру сыздап, шаншып, ұстамалы болып сезіледі. Екінші, нәжіспен бірге шырыш, ірің сияқты патологиялық заттар шығарады. Бұл жағдай көбінесе ішектің оң жақ бөлігінде пайда болған ісікке тән. Ісік ішектің сол жақ бөлігінде пайда болғанда нәжіспен аралас ұйып қалған, қарайған қан пайда болады. Үшінші, ішектің қызметі бұзылып, іш қатуы немесе іш өтуі пайда болады. Немесе бұл бұзылыстар алмасып отыруы мүмкін. Іштің қорылдауы жиілейді, қабыну қосылуына байланысты ішектің жиырылуы күшейіп, секрециясы жоғарылап, іштің өтуіне әкеп соғады. Төртінші, асқа тәбеттің төмендеуі, диспепсия белгілері. Бесінші, науқастың көңіл күйі бұзылып, халі нашарлайды, дене қызуы көтеріледі, жүдей бастайды. Алтыншы, бүйенде жоғарылаған және көлденең ішекте пайда болған ісіктерді пальпация әдісімен анықтауға болады. Тоқ ішек рагының екі түрі бар. Оң жақ және сол жақ бөлігі рагының белгілері. Видеоның басында айтып өткендей, тоқ ішек рагы көбінесе полиптерден пайда болады. Полиптер аденоматозды және қабыну әсерінен пайда болған гиперпластикалық болып бөлінеді, яғни тіннің шамадан тыс өсуі. Аденоматозды полиптерге қарағанда гиперпластикалық полиптер жиі кездеседі де және оны қатерлі ісікке ауысуы жиі болады. Аденоматозды полиптер ракалды ауруға жатады. Бұл полиптер түсі қызғылт, дөңгелек, жұмсақ, беті барқытты түстес, жіңішке немесе жалпақ негізде орналасқан. Жиі тік ішекте азаюға қарай ретімен сигма бүйін төмендеген тоқ ішекте кездеседі. Полиптердің көлемі үлкейген сайын ракқа айналуы жиілейді. Егер көлемі 1 см полип ракқа сирек ауыса, көлемі 2 см-ден үлкен полиптер 40-50% ракқа айналуы мүмкін. Бүртіктелген, жеке және көп полиптер, жай жаралы полип, крон ауруы, факультативті рак алды ауруларға жатады.
Онкологтар ісік дамуының 4 кезеңін оның мөлшеріне және қатерлі процестің таралу дәрежесіне байланысты ажыратады. Бірінші, ісік мөлшері өте кішкентай. Қатерлі жасушалар шышты эпителийде және шырыш асты қабатта орналасқан. Бұл кезеңде тоқшек қатерлі ісігімен өмір сүру болжамы жоғары. Екінші, ісік өсіп, ішектің бұлшықет қабырғасына еніп, мөлшері ұлғаяды. Бір немесе екі лимфа түйіндері зақымдалуы мүмкін. Әлі метастаз жоқ. Ең соңғы дәрежесінде ісік көрші органдардың тіндерін және аймақтық лимфа түйіндерін басып алады немесе алыс органдарға метастаз береді. Тоқшек қатерлі ісігінің белгілері басқа ішек ауруларының белгілерімен оңай шатастырылатындықтан зертханалық және аспаптық зерттеулер арқылы ісіктің болуын растау қажет. Тоқшек қатерлі ісігінің диагностикасы. Бірінші, нәжісті жасырын қанға талдау. Нәжістің қатарынан алынған 3 бөлігі қанға тексеріледі. Екінші, колоноскопия. Ішектің эндоскопиялық зерттеуі, соңында бекітілген бейне камерасы бар икемді зондтың көмегімен жүзеге асырылады. Гастроэнтеролог шышты қабықты тексереді, оның жағдайын бағалайды, патологиялық аймақтарды анықтайды. Жабдық зерттеу үшін өзгертілген тіннің биопсиясын жасауға мүмкіндік береді. Үшінші, биоптаттың гистологиялық талдауы. Арнайы дайындалған тіндік бөлімдерді микроскопиялық зерттеу рак клеткаларының түрін және олардың қатерлі ісік дәрежесін анықтауға мүмкіндік береді. Ісік маркерлеріне қан анализі. Әдетте тікшектің қатерлі ісігінде арнайы рак эмбриональды антиген анықталады. Эригоскопия. Тоқшектің рентгендік зерттеуі контрастты ерітіндімен толтырылады және деформацияларды, өтпейтін жерлерді және басқа патологияларды анықтауға мүмкіндік береді. Іштің ультрадыбыстық зерттеуі ісіктің таралуын және метастаздарды бағалау үшін жасалады. Ішектің магниторезонанстық томографиясы ісіктің мөлшерін, оның орналасуын, өну тереңдігін және басқа да ерекшеліктерін анықтау үшін тағайындалады. Онкологтар ісік дамуының 4 кезеңін оның мөлшеріне және қатерлі процестің таралу дәрежесіне байланысты ажыратады. Бірінші, ісік мөлшері өте кішкентай. Қатерлі жасушалар шырышты эпителийде және шырыш асты қабатта орналасқан. Бұл кезеңде тоқшек қатерлі ісігімен өмір сүру болжамы жоғары. Екінші кезеңде ісік өсіп, ішектің бұлшықет қабырғасына еніп, мөлшері ұлғаяды. Бір немесе екі лимфа түйіндері зақымдалуы мүмкін. Әлі метастаз жоқ. Үшінші кезеңде қатерлі жасушалар ішектің зақымдалған аймағына, бүкіл қалыңдығына еніп, жақын маңдағы лимфа түйіндеріне және май талшықтарына енеді. Соңғы сатысында ісік көрші органдардың тіндерін және аймақтық лимфа түйіндерін басып алады, алыс органдарға метастаз береді. Осымен бүгінгі видеомды аяқтаймын. Сіздерге пайдалы болдым деген ойдамын. Сіздермен болған дәрігер Гүлнұр. Каналыма қосылып лайк басып, өз пікірлеріңізді жазып, подписка жасауды ұмытпаңыздар. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Сау болыңыздар.